мен бұрын ойлайтынмын шынында да осы талай зауыт ашылды осы талай зауыт жабылды бұл далаға кеткен ақша міне масқара деп ойлайтынмын жақында шынымен үңіліп ашып қарасам отыз пайыз әсіресе әсіресе мына пандемия кезінде кризис кезінде енді индустриализация дейміз ғой енді өндірістің дамуы шынында да қазіргі кезде біздің бензиніміздің қымбаттамауына нанымыздың қымбаттамауына тікелей әсер етіп отыз процент сол беріп отыр иә от процент енді қазір осыны жөндеп қайдан за болмайсың осыны жөндеп халыққа түсіндіріп халыққа түсіндір деген кезде ол бір билікті жақтау мемлекетті бір жақтау деген мағына емес халық әбден бір түңіліп отырған Өзі бір жарық бір туннельдің түбінен бір жарық берген мен қуандым аға себебі Сонсон... ана заводтар қазіргі уақытта мына базар жабылды шағын ә, кәсіпкерлік ә, тоқтап тұр орта бизнестердің барлығы пайда келмей жатыр бірақ үлкен үлкен зауодтарымыз әлгі алғашқы 5 жылдық кейінгі 5 жылдықта бәріміз жабыла жамандаған ә, өндіріс еді ғой сол міне солар қазір жыртығымызды жамап тұр екен мен баяғыда әсет кешіп, сөйлеп жатқан кезде бұлар сол жылы жауып бір отчет беріп жатқандай көрінеді мына планшет бірдеңесі жабылып қалды сөйтсек ақпараттың әсерінен аға ақпараттың әсерінен бір екі үш завод жабылуы мүмкін бірақ мына жақтағы жүздеген жақсы шаруалар жүрмей жатқан сияқты көрінді міне елдің ыза болатыны осы екен ғой аға